жұмысын жалғастырады. Эфир тізгінде мен Жанар Мендігерей. Армысыздар. Каспий теңізі маңындағы Қаракөл жасанды су қоймасында жүзден аса аққу қырылып қалған. Көлдің жағасында жатқан қанаттыларды жергілікті тұрғын дронға түсіріп, әлеуметтік желіге жариялады. Азамат Сәрсенбаевтың айтуынша, көл маңында аққудан басқа құстардың өлексесі болмаған. Қазіргі уақытта бірлескен жұмыс тобы аумақта зерттеу жүргізіп жатыр. Үкіметтік емес ұйымдарды қаржыландырудың жаңа ережелері бекітілді. Бұл туралы бүгін ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің өкілдері хабарлады. Енгізілген өзгеріске сәйкес енді мемлекеттен грант алуға ниеттілер пулы әзірленеді. Қатысушылар зерттейтін мәселемен күтілетін нәтижелер жанында алдын ала ақпарат беру керек. Ал көрсетілген мәселені шешу жолдарын сайысқа қатысу кезінде жариялауға рұқсат беріледі. Сондай-ақ жауапты ведомство сараланған гранттар жүйесін қабылдады. Қаржыландыру тәсіліне байланысты әр қатысушыға түрлі талап қойылады. Ал жобаның нәтижелерін бағалау үшін азаматтық қоғам өкілдері тартылмақ. Айта кетерлігі, келер жылы министрлік азаматтық қоғам жастар саясаты дін салаларын дамытуға 1,2 миллиард теңге бөлуді көздеп отыр. Қазір өтініш қабылдауды автоматтандыру процесі жүріп жатыр. Жаңа формат бойынша мемлекеттік органдар өзекті мәселелер мен күтілетін нәтижелерді көрсете отырып, гранттарды бағыттар бойынша топтау арқылы қалыптастырады. Ал шешу жолдарын үкіметтік емес ұйымдары конкурсқа қатысу барысында өздері ұсынатын болады. Осылайша 2023 жылы министрлік пен азаматтық қоғамды дін саласында, сондай-ақ жастар саясаты дамыту бағыттары бойынша жаңа тәсілдер аясында гранттық жобаларды іске асыруға 1,2 миллиардтан астам теңге қаражат бөлу жоспарланып жатыр. Конституцияның құрылымына қауіп төнген жағдайда парламент заңды бір тәуліктің ішінде қабылдай алады. Бүгін мәжіліс пен сенаттың бірлескен отырысы өтіп, палаталар жұмысының жаңа регламенті қабылданды. Енді келер жылдан бастап заңды мәжіліс депутаттары қабылдайтын, ал сенат оны тек мақұлдайтын болады. Түзетулерге сай халықтың өмірі мен денсаулығына, конституциялық құрылымға, қоғамдық тәртіпті қорғауға, елдің экономикалық қауіпсіздігіне қатер төндіретін жағдайларға жедел ден қою көзделген. Бұндай кезде тиісті заң жобасы мәжілісте тіркеледі. Кейін төменгі палата төрағасы парламент палаталарының бірлескен отырысын келесі жұмыс күнінен кешіктірмей шақырады. Заң жобасы талқыланған соң қос палата депутаттарының көпшілік дауысымен қабылданады. Бұл өзгерістер енді келер жылдан бастап күшіне енеді. Ең басты түйін конституциядағы өзгерістер осы регламенттен көрініс тауып отыр. Мысалы, конституциялық заңдарды тек қана бірлескен отырыста қарау, одан кейін тығыз өте кештірме қаралатын заңдардың тетігі, үшінші президенттің қарсылығын еңсеру механизмі. Егер парламент депутаттарының 1/4 бөлігі қарсылығын білдірсе, президенттің қарсылығы еңсерілген болады. Парламент қабылдаған нұсқада заң қабылданады. Президенттің қарсылығына қарамастан. Біз өзіміздің ұсынысымызды дәлелдедік. Оны әріптестерімге рахмет айтқым келеді. Олар қолдады. Мысалы, барша парламент фракциялардың өкілдерін фракция атынан сөйлеген кезде міндетті түрде оларға сөз беріледі ары қарай. Мысалы, 2012 жылы біз Ақ жол фракциясы бірінші рет парламентке келген кезде бірнеше рет маған өзіме де микрофон өшірген болатын, сөзімізді бермеген болатын. Ары қарай мұндай құқығымыз кепілделген. Бүгіннен бастап әйелдерге арналған Умай ипотекалық бағдарламасына қатысуға өтініш қабылданады. Бұған дейін Умай бойынша пәтер алу үшін 15-50% көлемінде бастапқы жарна төлеу міндетті болды. Биыл мұндай талап жоқ. Ипотека алу шарттарына тоқталсақ, несие мөлшерлемесі 13,2% құрайды. Тұрғын үй заемына ауысқанда ол 3,5%-ке дейін төмендейді. Несиені 25 жылға дейін алуға рұқсат. Айта кетерлігі, бағдарламаға жасы 18-ге толған әйелдер қатыса алады. Оларға жаңа немесе қолданысқа берілген баспананы сатып алуға болады. Немесе бұл қаражатты жөндеу жұмыстарына да жұмсауға мүмкіндік бар. Екібастұзда төтенше жағдайға байланысты жұмысын уақытша тоқтатқан балабақшалар мен мектептер қалыпты өмірге оралып жатыр. Бұл туралы Екібастұз қаласының әкімі Аян Бисеки мәлімдеді. Бүгіннен бастап мектептер офлайн форматқа көшіріледі. Қала әкімінің айтуынша, барлық мектепте температуралық параметрлер талапқа сай 18-23 градусты көрсетіп тұр. Тек нөмірі 1-ші мектеп лицейі мен нөмірі 24-ші мектеп гимназиясында жылуды реттеу жұмыстары жүріп жатыр. Қараша айының соңында Екібастұздың жылу орталығында коммуналдық апат болып
тозығы жеткен құбырлар бірінен соң бірі жарылды. Ақырында ондаған көп қабатты жекеменшік тұрғын үй секторы, әлеуметтік нысандар жылусыз қалды. Апаттың аумағына қарай төтенше жағдай жарияланып, екі апта бойы қалыпта келтіру жұмыстары жүргізілді. Гүлмира Сатыбалдыға қатысты кәсіпорындардың үлесін заңсыз емдену, оның ішінде адам ұрлауымен ұштасқан екі факты бойынша тергеу аяқталды. 15.90-да қылмыстық іс айыпталу актісімен бірге прокуратураға жіберілді. Жәбірленушіге келген залал сомасы 6,6 миллиард теңгеден асады. Бұған дейін Гүлмира Сатыбалды және Ария Жаңа Астана компаниясының басшылығы мемлекеттік органдардың лауазымды тұлғалары нысандарды сатуға бөлінген бюджет қаржысын ұрлады деген күдікке ілінді. Тергеу барысында мемлекетке келген залал өтелді. Қазір сатып алдыға қатысты бизнесті басып алу және заңсыз бас бостандығынан айыру бойынша тергеу жалғасып жатыр. Қазақстандық журналист Михаил Казачковтың конституциялық құқығы бұзылды. Мұны оның адвокаты Игорь Пан мәлімдеді. Сондай-ақ ол әділ сөз баспасөз қорғау ұйымына тінтудің адвокатсыз жүріп жатқанын және журналисті қорғау құқығы шектеліп отырғанын айтты. Естеріңізге сала кетейік, қаржы мониторинг агенттігі Время газетінің тілшісі және танымал Казачков офсайт телеграм арнасының авторы Михаил Казачковтың ұсталғаны туралы хабарлады. Ол уақытша ұстау изоляторына қамалды. Журналист Елдос Қоспаевтың ұйымдасқан қылмыстық тобымен сыбайлас деп айыпталып отыр. Күдікті олардың рейдерлік әрекеттеріне көмектескен. Тергеу жұмыстары бітсін, сол кезде нақты айталамыз, бір қойылып атқан айыптар, өте ауыр айыптар деп есептеймін. Сондықтан енді тергеу аяқталғаннан кейін нақтыларымыз, өздерінің де адвокаттары бар, солар да ақпаратын айтсын. Менде әзірге тек қана кешегі агенттік таратқан ақпараттан басқа тыс ақпарат жоқ. Әзірге тарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.